Ал 90 жылдарда Қазақстанда бандитизм болды. Ермахан бандит болды ма? Бандит деп өзін кімдер санайды? Дөрекілі болу, көшеде келіп жатып, біреуді ұрып кету, соғып кету, я болмаса біреудің затын тартып алу, бандит деп соларды айтады. Мен бандит болған жоқпын. Мен ондай айтады ғой. Дөрекілік мінез көрсеткен жоқпын. Ешкімді себепсізден себепсіз ұрып жыққан жоқпын. Қатыгездікке барған жоқпын. Я, бәлкім ОПГ дейді ғой. ОПГ-ның құрамында болуым мүмкін. Бірақ мен опасыздыққа барған жоқпын. Мен қасымдағы жүрген жігіттерге айтам, сіздер әділетті болыңыздар. Әділ шешімді қолданыңыздар. Әділ болсаңыздар, ерте ме кеш пе ол әділдік сіздердің алдарыңыздан шығады. Ал егер опасыздық жасап, біреуді ұрып соғып, оның қаражатын тартып алсаңыз, ол бәрібір ерте ме кеш пе сіздің алдыңыздан шығады.